Алдыңызда отырыңыз. Адыраспан жоқ екен, құдашы. Адыраспан жоқ. Адыраспанда жүрсің, кішкене. Birinci Mına ne diyegen abi? Mına balafanımız, baylığımızda besike bilip atımız ömrü oza versin, besike toza versin. Osu köp makarna kosa aman yesin, ösü böyle cüre versin. Azaptın bir degen cüret koysun. Adı bu peşin, aynalar bu peşin, baygutanı sürürün, cükke takıp verecek. Осы жүрген өмірің жүрсік көңілің таптырмас дәурен. Siz айтпадыңыз, айтыңыз. Айтыңыз, айтасыз қой. Осындайды айтпағанда қашан айтасыз, айтыңыз. Кән микрофонды бер. Әкелді. Айтыңыз, білесіз. Ойбай, балапаным, байлығым. Ой, айтым. Қос айтсын. Айтайын. Sen aytasın mı? Oldu aytasın. Tatayın jatavay, terbiyeteyin jatavay. Satılık mı senin?
Nal toğuz, şuğdağımız özleri karakter. Toğuz. Өзіміз тарат меласып. Жоқ, таратып алсын, таратайын да. Таратайын. Өздерің тарат. Бәріне, жоқ, бәрі тарататын. Отқа жыртар, айландырып, тұрсаң, отқа жыртар. Отқа айландырып, одан кейін жыртсаң. Хәдіс әкемейсіздер ма, кішкене, ана тоғызда. Я, отқа жыртар. Ебі көрек, қараттын енді, Şolpan, akıtla deyin cetkіз. Şolpan, naqa deyin cetkіз. Біреуден қоса. Біреуден қоса деткіз. Мына біздің баламыздың ойыншықтары, былай осылай көрсете салайын, ойыншықтары. Ей, мынаны алшы, жемадан сәл ары қарай. Мынандай велосипеді бар, далада ойнайды, құдай қаласа серуендеуге. Самокаты бар. Мында көріп тұрсыздар ғой, велосипеді бар, билеті 5 жасқа толғанда ойнайды. Мында ходуногы машинкасы бар. Ходуног бар мына жерде. Детский гарнитур уже үйге кетіп қалды, үйінде. Мында ойыншықтары бар. Мында басына бүкіл мезгілде киетін киімдер, головка болады. Каршоктары, коляскілері бәрі сіздерге көрініп тұр ғой, я? Мұнда бәрі көрініп тұр ғой сіздерге. Мынау курткасы мұны. Қыстық курткасы. Мынау осенний курткасы. Көктемде күзде. Мына жерде тройка. Спортивкасы, куртка, осенний екен, демисезонный. Мұнда двойка қалың екен, мұны қараңыздар. Носки
носкилері барлық цветінен, зималета бәрі бар. Астындағы не? Міне ванный сүлгісі, ванный халатында. Спортивкасы. Күзде киетін шұқа екен. Безін. Мынау да двойкасы. Міне джинсовкасы. Пармен. Атасымен, әжесімен қыдырғанда киетін. Пижамасы. Мына атасымен серуендеге шыққанда киетін. Спортивка. Мына тойға барғанда киетін, садикке барғанда. Двойка, джинсовка. Садикке киетін двойкасы, міне қалыңдау екен. Екіншісі қыз болсын деп неге ырымдап алып келген. Қыз көйлек. Мынау двойка екен. Қараңыз бар. Шорти мен футболкасы. Сіздерге көріп тұр ма? Садикке барғанда киетін. Бір сезонға. Мына жерде тоже двойка екен. Қараңыздар. Шорти футболка. Шорти футболка қазіргіге. Төрт сезондық аяқ киім алып келген, міне. Қазірге киетін. Қыстық аяқ киімі. Туфли міне. Замшевый. Кроссовкасы. Мына қызыңызға көйлек. Құр кемейік деп алып. Міне мынау екінші көйлегі. Жаздық қазір. Мирастың апасына міне ішінде бәрі бар. Орамалы, көйлегі бәрі бар. Қараңыздар. Ол кигізекті әкемсіз. Ордаға кесеңіз. Мына атасына. Әкеліңіздер кигізек. Атасы қайда? Сыртта жүр. Нағаш әпшесінің сумкасы екен, Назир әпшенің. Бұның тәттілері ашу керек па? Күйеу балаға көйлегі, кішкентайға құр шықпасын деп. Құдағиға ма? Қызға. Мынау құдағиға бол керек. Осылай.
Orna. Шапшесінің сумкасы. Баламызға неге киімдерін аламын салуға. Атасының киімі қайда? Құда келіңіздің бі? Я немереңіздің сізге. Енді ата болдыңыз. Кезде жуу керек қой. Бақта береді әлі. Bak karasın, kıdırdarısın, ketmez söyletten peyil versin Allah. Lan dasarkanların bay olsun, köngüllerin jay olsun çırağın. Köngüllerin uluslu olsun, meyillerin juğuslu olsun. Bugünkü besikке salgan balapanımız ösüp, ulgayıp, atқа мінсін, сосын таққа мінсін. Қазақтың бір деген азаматы болып жетіле берсін. Шыққандары тау болсын, арылағандары бау болсын. Биік-биіктен көріне берсін. Кімнің баласы дегенде, мына жігіттің, мына кісінің баласы деген ер азамат болып жетіле берсін. Алладан не тілесе тілектерін берсін Аллахым. Аумин. Енді батаны беріп алдық. Енді мына құдағилардың әкелгенім 10 бал, 100 бал ең алды шағым. Рахмет. Осындай қыз өсіріп, мына немерелерге әкелгендерге рахмет. Алла разы болсын. Немерелердің үстіне таза берсін, өмірі оза берсін. Әрдайым үстіп көңілді болып жүре беріңдер, бақытты баянды бола берсін, 2 жас бақытты болсын, мына балдары одан да бақытты болсын. Артынан ере берсін, қайныманам, келінім. Болды, айтамай отырып, Боққа малына берсін. Жан-жағына ауқат шамай қарай берсін, қали шамам қайным. Жақсы, аумин, көпті қабылым. Ağaçları versin. Ağaçları versin. Апа қыз, мынау бес көйлерің құтты болсын. Мына кішкентайымыздың нәрестенің бауы берік болсын, өмір ұзақ болсын. Ал. Жарылқа Алла қабілет, жарылқаудың қамілет. İzzet абырой, бақ дәудің, қытыр қарап бақ болып, не тілесін соның бәрі қабілет. Құдайым жарылқасын бай қылсын, 4 түлігін сай қылсын. Кең пейіл кетпес дәулет берсін, тілек қабыл мұрат асыл болсын. Осының иесіне молайтып мал бер, көбейтіп бас бер, ұзақ жас бер, аттансын келген қонағын іштей тойып, ырызғы несібесін бере берсін. Аумин Аллаху акбар. Аман есен жүре берсін. Балдары көп болсын, апа қызым шаршап, шалдығып көтеріп жүре берсін. Естің апа қыз, бірін жетекте тұрып қолтықтап шаршап, қуанып, жақсы тойларында жүре бер. Аман болсын. Шамна құдан да кішкентайын бауы берік болсын, үлкен жігіт болып өсе берсін. Әр уақыт осындай дені сау болып, ата-анасына мейірманды болсын. Хадишамна бала кішкентайында жетектеп шаршап жүре берді. Аумин.
Ал енді мынау құдалар біздің де береріміз бар сіздерге атап келген. Сол не шапандарымызды жауайық сіздерге. Алтынай құдағи, жүгіріп апарып жап орамалымен қосып. Алтынай құдағи, тұрыңыз. Айтып отырмын. Надира құдағи. Ақын маған айтпайсың. Надира құдай бер келіңіз, мына жаққа ортаға келсеңіз. Çok kolay. Maya берге. Атыр құдаша, үлкен апасы Атыр құдашаға. Кім деген? Машаллағы шықпай тұрсын. Айгүл құдашамыз. Жаңыл құдаша. Жаңыл құдашаға апарып жау. Ақмарал құдаша қайсысы? Жоқ, болу керсін. Жастарға модница болып жүріңіздер. Суретке бір-бір түсіп алыңыздар. Оқысының шақысы бар ма? Алсы кет болар. Кім? Немеседі ғой, алсып кетті қойсын. Бері бершейін. Несі бар ма? Орын алған? Çalsаңдар, шынақ астан. Шымкентте, осының апасы. Айгүл Астанадан келген жеңгесіне. Назира құдаша қайда? Мынау. Тұра тұр. Маржан нағашысына. Теміртаудан келген. Орамал салдыр орамал. Теміртаудағы әпкесі. Аттыңызды ұмытып тұрмын. Жамал құдашаға. Құдалар қайда, құдалар? Апарып, иығына анда көп жапсайшы. Еркін құданыкі, мынау өте ғой қызым. Еркін құданыкі. Ашық.
Мынау Ержан құданыкі. Келіншегі ала сал. Кеміз. Батпай қалдыңыз. Ержан құда. Сіздікі ақтыңыз. Мәлім құда. Жауып тұрыңыз. Үшеу, қатар-қатар жапсыңдаршы. Ал риза болыңыздар, тоңбай әдемі болып жүріңіздер, ауырмай. Сіздерге де көп рахмет. Бірінші шөбереңіз ба, немереңіз ба? Рахмет. Жақсы күндерде тағы көріңіз. Жақсы күндерде тағы. Ассалаумағалейкум, құрметті қадірлі ағайын туыс, алыс жақыннан келген жақсыларым. Бүгінгі шаңырағында шаттық ұялап, бесігіне бала кіріп, әлдейлеп жатқан бата тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді қадірлі қонақтар, құрметті меймандар, бүгін Хадиша апам әрқайсыларыңызға жеке-жеке тоқталып, өзінің беретін жақсы кәделік жолын беріп жатыр. Құрмет сіздерге шын ықыласымыз. Ал енді Шәмшінің әндерінен тірі дауыста бір жақсы ән айтайық. Мына біздің тойбастарымыз, біздің ойдағы жүрген, көкейдегі жүрген, осы ағайын туысқанды бір шақырып, дәм тұзымыз жарастырып, бір тамақ берейін деген Хадиша анамыздың ықыласымен болып жатқан дүние. Аппасәли әкеміздің де тілеуі қабыл болсын. Алла ардақтаған ағайын, жақсылықта кездесейік. Бәріміз қосылып отырайық. Жағада тұрдың сен, жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде, сен іздеп арманым, сыр бойын шаралады. Сен іздеп арманым, сыр бойын шаралады. Аңсаған бақытым сияқтанып, ай туып келеді қияқтанып. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем тебе, мен тұрман елеңдеумен. Жол жаққа қараймын, сен жоқсың арайлым, кешікпей келем тебе, мен тұрман елеңдеумен. Балауса қыз едің бір кезде, шашыңа ақ бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің
күнде көркіге көз тастап ойлана нұрлы бейнең қандай жарқын арманысың қандай жанның шынарым-ай сен мөлдірсің ерген тау болағындай сен мөлдірсің ерген тау болағындай жас едім өмір керкен бойламаған күндер тең не боларын ойламаған шарықтап кетсем дағы қанат қағып өзіңдей қамқор әке қайдан маған шарықтап кетсем дағы қанат қағып өзіңдей қамқор әке қайдан маған шет жүрсем сағынарым сағынса жабығарым анашым бір өзіңсің табынарым анашым шалқып күлсем алдымда ұзақ жүрсем жүрегім жыр толғайды көңілім ортаймайды анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды жүрегім жыр толғайды көңілім ортаймайды анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды жүрегім жыр толғайды көңілім ортаймайды анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды ал жеңешелерім қайда жеңешелерім үшін кеттік ал асыл жеңгешем уайым жемесе үйленсейдім қинайсың мені неге сен жасырмаймын ғой қорықпаймын ғой дәл өзіңдей перизат таптырмай жүр ғой әңгімесі ауылдың жеңгешемнің мінезі ағайын мен бауырдың сәні бір өзі әңгімесі ауылдың жеңешемнің мінезі ағайын мен бауырдың сәні бір өзі апа келем алматыдан ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем қалалық жаным Фарида менімен жүрші ауылға ей ауылға келім болсаң ауылға жаным папа Фарида сиыр саушы түгу сенің мойныңда келім болсаң ауылға жаным папа Фарида сиыр саушы түгу сенің мойныңда апа келем ап келем алматыдан ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем қызыл алма жемістен әппақ қызды ап келем ай рахмет алла разы болсын ал енді құрметті қонақтар құрметті меймандар жақсылар жайсаңдар
келесі бізде бір жақсы тілек бар. Ортамызда тұрған сар сүйек құдаларды мен ортаға шақырайын. Сар сүйек құдалар қайдасыздар? Бүгінгі Аппас Али әкеміздің сар сүйек құдалары ортаға. Рахмет, Алла разы болсын. Ал, құрметті, біздің әгелеріміз, аяулы аналарымыз, ақжаулығы кірлемеген, батасы бүтін, ақылы сау, ардақты біздің әгелеріміз. Ал, бір жақсы тілек сіздерден болсын. Кімден бастаймыз, көке? Құрметті қонақтар, мынау құдалар, жаңа құдалар, мынау құдағасы Аббас, Хадиша, мынау тойларың құтты болсын. Мынау немелерің құдағасы Бау Берік, өсібін жасына жас қосыла берсін. Құда қаласа тойларында жақсы күндер жолға берді. Үйлеріңде әрдайым жақсылық болсын. Не дейміз, немелерің Бау Берік болып жасына жас қосыла берді. Дендері сау болсын, үлкен жігіт болып жетіле берсін. Құда қаласа қуаныштарына серік болып, арқасынан ере берсін. Әрдайым үйлерінде қуанышты күндер, жақсы күндер болсын. Мынау бәріңізге де осындай жақсылық күндерді, қуанышты күндерді тілеймін. Құда қаласа жақсылық болсын. Не дейміз, мынау тойларын той қыласа берсін. Құда қаласа тойдың басы ғой, құда қаласа құтты болсын. Алла беке, Хадиша, немерелерің Бау Берік болсын. Бесік той құтты болсын. Немере деген тәтті ғой. Көресіңдер ғой кешке жақын. Сол көн жігіт болсын. Қызығына тоймай жүре беріңдер. Нешедір қызықтар болады. Қыдық. Сол сияқты. Главный денсаулықтарың мықты болсын. Рас. Сөйтіп сөйлемейсіздер ма? Айғайлап сөйлемейсіздер ма? Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Әбеке, құдағи, тойларыңыз құтты бола берсін, немере құтты болсын, өмір жасымен берген болсын. Мына бесігі құда қаласа өзіне берсін. Осы бесікті құда қаласа 10 шақты немере жатуды берсін. Дендеріңіз сау болсын, той болсын, тойда кездесе береді. Рахмет. Құдамыз, немеренің есі тойыңыз құтты болсын. Дені сау болып, осы немереңіздің тойына кездесетін болайық. Тойында свадьбасына соған қызыққа кездесейік. Сосын бақытты болсын, үлкен жігіт болсын, соған кездесейік. Кешіресі сөйлеймін. Құдағи, кішкентайдың Бау Берік болсын. Қуанышқан әкесін, екі жаққа бірдей болсын, ата әжелерін қуанта берсін, сол үлкендер аман болсын, барлықтарымызға денсаулық, сол. Құдағи, мына бүгінгі өткізіп жатқан бесік тойларыңыз құтты болсын, немерелеріңіз өсе берсін, Бау Берік болсын. Не дейміз, бір балаңыз екеу болғанына біздер де өте қуаныштымыз. Құдай қаласа арқасынан ере берсін. Тек қана сіздердің үйлеріңізге той деп келейік, жақсылық болсын. Әрдайым осылай тойда кездесіп жүре берейік. Кеш жарық, құрметті құдағилар, құдағиым, құдам, тойларыңыз құтты болсын, немере құтты болсын, алтын бесі құтты болсын, ішінде өсіп өнсін,
Алла арттан ұл қызды бере берсін. Осы атын рақатын сіздерге көру Алла нәсіп етсін. Осы той барлықтеріңізге жұғысты болсын. Әрқашан осындай жақсы күндерде сіз біз сезіп жүрейік, Құда қаласа. Ал енді құдағи адамның бір қызығы бала деген, сол айтпақшы, міне балаларыңызды есейтіп, өсіртіп, енді немере айтады ғой, бала өскенше, немере өлгенше деп. Енді міне немерелеріңіздің тойы қызығы деп шаққылап бастадыңыздар, сол ұзағынан болсын. Енді осы мирастың баласының шөбіренің алақанынан май жалауға жассын, Алла денсаулығы мықты болсын, мақтан тұтатын үлкен азамат жігіт болып өссін. Енді соңынан келе берсін. Ортасында тойлап бізде сол қызығына бөлісіп жүре берейік. Дендеріңіз сау болсын. Айналайындар. Бала тапсаңыздар, біз үшін тапқан жоқ шығарсыздар енді. Мына кім балаларымен келді, балаларыңа ие болыңыздаршы. Үлкен кісілер сөйлеп атқанда балаларыңызға, кішкене жан-жақтарыңызға жинап, сәл болса шиқылдап атқан, пиқылдап атқандар қолдарынан алып, кішкене бір құрметтеген болатын үлкен кісілерге. Осы бастан құрметтемесе, енді келесі жылдарды бәші құрметтемейді ау. Жаным, не әйелің жоқ, не кредитің жоқ, не семьяң жоқ, отырыш бір жерге өтініш. Сөйтейікші, бірдеме істейікші. Өйткені мына кісілердің миы ағып кетті, тосқа шықты ма, балабақшаға келді ма білмей қалды өздерді. Итақта өздері үйіне миы ағып келген адамдар. Осында бір тойға кеп дем алайын десе осылай болмадыр бәрі. Бір фотоға түсіп алайық, Махаббаттың өрет көшін әлдейі, екі жастың табыстырған жүрегі, жастық жалын асыл арман аңлайы, бақыт сыйлап ұсынып тұр гүлдері. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Өмірге кетті бүгін ортамызға отауым, қуанышты шаттық орнап көңілге, тойламаққа келді бүгін көп қауым. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Бақыт есігі, жас жұбайлар құтты болсын тойларың, кең ашылсын болашақтың есігі, орындалсын арман тілек ойларың. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Той үстінде тәтті күндер, жас жұбайлар шат күліңдер, ән салайық би-билейік, шарықтасын шатты күндер. Ал, тағы да бір көрік, кеттік ал.
Бүгін достар үшін. Құдағилар ортаға кеттік. Бақыт іздеп жүргенде, көңілге мұң кіргенде, жабырқаулы жүргенде, таптым ау сені. Ойланға айнала, өзің жайлы ойлана, жалғыз қалып қойғанда таптым ау сені. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Өзің алып бөлмемде, адамдарды көрмеуге, жалғыздыққа көнгенде таптым ау сені. Қылығыңды ән қылып, жүрегіңді жаңғырып, сүю үшін мәңгілік таптым ау сені. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Sen керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Сен керексің, сен ғана керексің, сен айсың, сен дара бөрексің. Рахмет! Ортамызда бір жақсы дүние болсын, жаңылтпаш болсын, әннен. Сіздерге біз гитарамен ән орындаймыз. Сол әннің кім екенін, қандай екенін гитарамен сүйемелдеп айтып беріңіздер, дайынсыз ғой, бір Құдай қаласа, мына приздің өзін жаңағы неден аламыз? Ау? Мына қандай ән тапсаңыз, көбірек тапсаңыз, барабаннан қандай сыйлық екенін аласыз ғой, жарайды, түсіндіңіздер ғой, Кеттік бірінші ән. Аха, әкел деді ғой. Өзіңмен арыстан, ойында табыстан, жайнаған гүлде қорғым сен, жана тордың сен. Жазды күлгінде, қайдасың бұл күнде, сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Жаным, әпкем-ау. Бұл кісі әннің падишасы ғой. Бір қошемет соғып қояйық.
Ай, рахмет, рахмет. Ал кеттік, келесен. Жаным, жаным. Ал. Жүрсем десем ай, еркем менің еркем ай, еркем деген еркем ай, Ай, бәрекелді, бәрекелді. Бір сыйлық берейік. Ау, ойбай, жаным апа, не болды? Шеше, қазір. Қазір. Мына. Ана күйеу балаларыңыз бар ғой, көріп белеген. Күйеу балаларыңыз бар, көріп белеген. Абасы мен құлағыма айттыңыз ғой, бірден күйеу балаға әсер етіп жатыр ғой. Молодец, молодец. Келесі ән, кеттік. Құда, молодец, құда, молодец. Шай қиып жүрейін ба? Кеңіз. Шай қиыңдар құдаға. Құдағиға шай қиыңыздар. Шай қайда, шай. Шай қайда. Келесі, кеттік ал. Келесі. Ақ сәулем, мен де сенің ойын болайын. Рахмет. Нема, апай өзіңіз не айтқан түсіндіңіз ғой, я? Үйге барып асықпай құрастырмаңыз. Кеттік, келесі. Мұна жақта да адамдар бар ғой. Бәйгеге өзің қосқан шылбарымсың, анашым шалқып күлсем, алдыңда ұзақ жүрсем, жүрегім жыр толғайды, көңілім нұр толғайды, адасып ақылмайды ешқашан. Жаным. Келесі, кеттік, келесі. Ойламаған шарықтан кетсем дағы қанат қағып, өзіңдей қамқор әкем қайда маған, жаным әкем. Рахмет, жаным, даусыңнан айналдым. 5-6-сыңнан айналдым, жаным. Мына жақта бар ғой, 33 түспен ән айтылмай атқандарға жама. 5-6 түспен ұрып атыр әні жақта қыздар әні. Тағы кеттік, біреу, екеу, үшеу. Кеттік, 3 приз қалды, байшоқ. Қазір бая жоқ бірмейді. Мына қол көтергеннен Балқия деген ән болса, соны бір куплетін яуымызы қайырмасын айту керек қой, я. Тағым бар, апам құр Балқия екен білет. Балқияның полный кім? Балқия? Айтын. Кім айтады? Бая жоқ, басқасы таршы, басқасын. Қазақи бірдеме білетін. Сәулемсің басындағы
Байшок. Sıtkımayın sözü var. Бүлдірген қарсы Жоқ енді, бүлдірген екен біліп тұрық қой. Әр аға. Кім айтады? Құдағи. Тауда өскен бүлдірген, тауда өскен бүлдірген, ағаларым болмаса қадірімді кім білген. Құдағиға бір қошемет. Подарка береміз. Өз үйіміз болса да подарка бермейміз. Хадиша біздің үйде тұрады, бермейміз. Біздің пропискада ол, бермейміз. Хадиша апама, жоқ, басқаға берейін, Хадиша апай. Хадиша апай, сіз біліп тұрып, құдағиларға берейін деп түс. Жоқ, өлен айтқандарға берейік та, Хадиша апай. Қазір бір мейт. Келесі, байшо, келесі. Көкем, өлтірейін деп тұр, ал, көке. Миллион алых роз из окна видишь кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя. Көке, рахмет. Енді біреу қалды. Жан құрбан Құтты болсын. Болды. Мені жұлып жейін деп біз қарайды. Болды. Қақы. Сіздерге ма? Приз бітіп қалды. 10 приздар емес, аларға бере салдым сөйлем. 10 приз болған жоқ, мына жаққа жайлар бере салдым. Кішкенде арзан приздар болды соң бере салдым мына жаққа. Ал енді құрметті қонақтар, құрметті меймандар, мен ортаға бүгінгі Аппас Әли ағам мен Хадиша анамның достары, коллективтары ортаға шақырамыз. Кеттік, маэстро. Ақтау қаласы, Ақтауда менің досым бар, сыйласы тапқан жарасым. Маңғаз даласы, Ақтаудың нардай баласы, жүрегі досым кеп қорғап, досым ау сен ақтаусың. Досым бар менің Ақтауда, Ақтауда, Ақтауда,
Что-то аналық кісілердің бейіне қарап той енді басталды ғой. Бағана бірінші төлде халал, екінші төлде халал бопты. Құтты болсын. Негізі халал. Бірақ шыбаған адам құсап елейсіздер, күшті. Көңіл ғой, көңіл. Ал, осы бүгінгі достары, Аппас ағам мен Хадиша анамның достары. Бір жолда сапарлас достар, дәмдес, қызықтас. Барлығы қандай жақсы дүние бар, осы кісілер жүрді. Ау, бірге өскені бар. Бажалар дос қолына су құйған, ерегіскен. Ал, кім бастайды? Ал, Күлеке. Ал. Қош келдіңіздер, тойшыл қауым. Бүгін Әбекең мен Хадишаның шаңырағында дүбірлі той болып жатыр екен. Мынау Хадиша, Әбеке, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Мынау немере той, тәтті той ғой енді, жақсы. Арқасынан нере берсін немере, бауы берік болып арқасынан нере берсін, ол қыздар арқасынан келе берсін. Соның қызығын рахатын көре беріңдер. Осындай той баршаға жұғысты болсын. Той-тойға оласын. Балаларың бақытты болсын. Бүгінгі мирастайның бесік тойы құтты болсын, артынан ере берсін, дендері сау болсын. Осы барлықтарыңызға той жұғысты болсын. Сол барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Ассалаумағалейкум, Қазақстан! Тыңдаңыздар енді мұна. Шум болып кетті ғой мына жерде. Тыңдаңыздар, қана ау. 1, 2, 3. Тыңдаңыздар. Ассалаумағалейкум Әбеке. Әженше, мұна бүгін кішкентайымыздың бесік тойы болып жатыр екен. Құдай қаласа осы баламыз үлкен жігіт болсын. Қазақстанның мен деген азаматы болсын. Құдай қаласа артынан ере берсін. Мына құдалар, алло. Келгендеріңізге гүл бітсін аяқтарыңызға. Тыңдаңыздар мына жаққа. Төс болсын да бұл жерде. Шум болып кетті ғой жер. Тамада жігіт сізге байланысты ғой мына жердің барлығы. Негізі өзім $2000 барам, тамадамын өзім. Өзім тамадамында $2000 барам, бар ғой мына жерде. Мұна көкемнің ақша жетпеген екен, келемадым бұл жерге. Сол үшін осы жерде айтқан кісілердің барлық тілектері Алланың құлағына шалда берсін. Көке, мынау неше жасқа кеп немере болдыңыз? Осы немереңіз Құдай қаласа үлкен жігіт болсын, үлкен азамат болсын. Қазақстанда мен деген азамат болсын. Ертең Құдай қаласа, Әбекеңнің баласы деп бізде арқасында жүре берейік Құдай қаласа. Менің кластасым Әбекең. Туған кластасым, екеуміз бірінші партада отырғанбыз. Деже, жақсылық болсын, аманшылық болсын. Әрқашанда жазған дастархандарыңыз кеңінен жайылсын. Әрқашанда үйлеріңізге тойы болсын, жақсылық болсын, тек жақсылық келек. Жақсылық болсын. Шо, бол. Рахмет, көке. Сіз сияқты 10 адам осылай тілек айтса, болды қайта береміз ғой, көке. Күшті айттыңыз. Бір қошемет соғық ба? Даусыңыз разговор жоқ, көріп тұр. Қол соқпайсыздар ма? Көкеме бір қол соғып қойыңыздар, молодец. Әбеке, Хадиша, құдағыздар, себепкер кішкентай болып отыр ғой. Бауы берік болып, үлкен жігіт болып өсе берсін, арқасынан көбейе берсін, сіздердің көз қуаныштарыңыз бола берсін. Не дейміз? Құдалар әкелген бұйымтайлар өздерінің жылы денесіне бұйыра берсін, арқасынан еріп, бізде сіздердің шашпаларыңыз көтеріп жүре берейік. Жезде, Хадишапке, бүгінгі шілдехана бесік той құтты болсын, кішкентай сәбилеріңіздің дені сау болсын, бауы берік болсын, үлкен азамат болсын, елім, жерім дейтін азамат болсын. Шаңырақтарыңызда әрдайым осындай тойлар көп болсын, соның куәгері боп жүре берейік. Осында отырған көпшілікке осындай тойлар жұғысты болсын. Кішкентайымызға Құдай қайырлы өмір берсін. Ал көке, әпше, бүгінгі шілдехана бесік тойымыз құтты болсын. Мына құдалардың алып келген бұйымдарын жиендері теуіп тоздыра берсін. Құдай қаласа артынан інілері ағалар ере берсін. Сіздердің шаңырақтарыңызға тек тойға жақсылыққа келе берейік.
Сізге сіз әдемі сөйлеңіз. Ал әпке, жезе, мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Шаңырақтарыңызда әрдайым осындай той болсын. Мына оригинал немерелеріңіз құтты болсын. Арқасынан ере берсін. Сол немерелерге шалынып, екеуіңіз әдемі бір жастықта қартайып жүре беріңіздер. Алло. Кеш жарық құрметті қонақтар, мына құдалар төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Мына жезде әпке, мына кішкентайдың бауы берік болсын, артынан ере берсін. Барлықтарыңызға осындай тәтті немере жұғысты болсын. Тойларыңыз құтты болсын. Рахмет, Алла разы болсын. Дос болды бәрі, дос болды. Досқа айтқан сөзім қош болды. Домалақ түнде тоңғанда жүрегім жыртық қос болды. Жалғыз деп мені ойлама, қайтейін сені бөтенсіп. Түсінсең, бірақ сені үшін тыңдамай кеттім әкемді. Тыңдамай кеттім расында, көңілім елге көледі. Үйткен әкем жасымда, достыққа адал бол деді дейді. Адал достың айнасы ешқашанда сызылмасын. Адал достың күні бітпесін. Ақыреттік дос болыңыздар. Екі дүниенің бақытын кешетін дос болыңыздар. Ал, фотоға түсіп алайық, келіңіздер. Сәулелі жарық жалғанда шыр етіп келіп бар жанға санама сансыз нұр құйған өмірден асқан ән бар анардың шыранындай сәбидің қылығындай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынға қадай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынғыдай өтсе де жастық арайлап келер деп қалай бақ шалқытып өмір сүрсем де соңымау жүрмін қарайлап анардың шыранындай сәбидің қылығындай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынғыдай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынғыдай жүрегім соқшы талмашы өмірді ау мынау жалғашы ғажапсың неткен өмір-ай арманым алға самғашай анардың шыранындай сәбидің қылығындай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынғыдай сен маған қайран өмір тәттісің бұрынғыдай Мына ән жарық көлгері 6 ай уақыт өтті. Менің ұстазым Дәуренбек Аркеновтың әніне жазылған. Мына енді бұл ән әлі ешкім айтып жарыққа шығарған жоқ.
Бірақ біздің репертуарымызда Құдай қаласа бір айдан кейін шығарайық деп тұрғанбыз ғой аранжировкамен. Бірақ енді бүгін сіз бірінші айтып жатсыз, өте әдемі жарасады. Кеттік, жұп болсын, жұп болсын, тағы да бір ән сұрайық. Енді мынау әнді тыңдамағаннан кейін даусың дұрыс шықпайды екен, қарылып қалады екен. Мына жақ жаман шумный болып жатыр негізі. Орал, сәл тыныш салдырып жүр енді. Алып келген базардан боз белбеуім жаман жақсау болсаң да, өз белбеуін сырғалым атыңдау әннен жырладым, келтіріп әннің ырғағынай. Қос ұшады қалықтап аспан менен құтылмайсың қуажал. Қашқан менен зибашай, қасыңнан қара қиғашай, құрбымдау сәулем сыйлашалай. Өлең айтып біз жүрміз тамашалап, өлең айтсам керіліп. Қаспен қабақ балым шай, электрдің шамын шай, тіл алмайсың бір жалын самай. Зибашай, қасыңның қара қиғашай, құрбымдау сәулем сыйлашауай. Күләндай сен үшін салдым бұл әндай, кешір шау Құдай күнәмдауай. Сырғалым атыңдау әннен жырладым, келтіріп әннің ырғағынай. Ай, бәрекелді, мынау сізге домбыра маған бір қошемет соғып қояйық. Аппас көкемнің достары, Хадиша анамның құрбылары. Ей, жаса, жаным, әпке, кішкентай ғана даусыңызбен даладай жүрекке жеткіздіңіз. Бір қошемет соғып қояйық біздің әнші әпкемізге. Шағырағымызға құтық келіп қонып атқанда рух тобы келіп атыр. Бүгін кішкентай ғана өздеріңіздің соңдарыңыздан өкшелеріңізді басып келген, осы бүгінгі мирастың папасын сыйлап, құрметтеп, осы тойымызға шашпауын көтеріп, осы мирастың жасы ұзақ болсын деп, рух тобы келіп отыр. Қарсы алыңыздар, сіздердің құрметтеріңізге.
Көп рахмет. Абасали аға, Хадиша анамыз осында ма екен? Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Бесік той, мирастың. Арнайы Баукен досымыздың шашпауын көтеріп келген жайымыз бар. Қазақ елінің көк туы мәңгілік аспанымызда желбірей берсін, бейбітшілік заман болсын. Қазақтың тойы бітпесін. Мирас баламыз мықты ер азамат болып өссін. Жұп болсын. Ал бәрекелді. Той құтты болсын.
рахмет бар ма? Рух десеңдер, рух егесіңдер. Әңгіме жоқ. Рахмет. Сендердің дауыстарың ұрысқан кезде керек екен. Шыңғырып бір-екі рет айғайлап жіберсең өзіңді орынға келе қаласың ғой. Ал, қалай көкелер, жақсы ма? Рухтарыңыз оянды ма? Отан үшін, ел үшін деді ма? Күшті болды. Мынау енді бүгін керемет көңіл күй. Бүгін қалай? Бесік той қалай өтіп жатыр? Жақсы ма? Хадиша апам дастарханы қалай? Аппас ағамның тойы қалай? Мирастың тойы қалай? Дұрыс. Ішіп жеп, тойып, күшті болып отсқанға жетер дүние жоқ қой. Ана бүгінгі тойда жалпы айтылмаған сөз қалмады. Ой, пікір, жүректегі, көкейдегі жалпы осы тойға қандай дүниеге алып келсеңіздер, Алла тағала сол дүниені сіздерге 10 есе қайырсын. Екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Мирастың тойын алып келген шашулердің бәрі 10 есе қайтсын. Осы Хадиша анамның дастарханында әрбір жеген адалас сіздерге осындай той жұғысты болсын. Аппас әкемнің шаңырағында қандай құт болып жатыр, сіздердің үйлеріңізге сол құт дарысын. Ал енді құрметті меймандар, жақсылар, жайсаңдар, адамның бір қызығы бала деген, баланы әлпештейді ана деген, тырмыштап құдынеге жинасаң да, бәрі де артта шіркін қала деген, ұштасаң талабыңды қаламышта, түседі жүрген сайын жол алыста, өмірде әкелердің орды бөлек, ол қызым баулайды екен, бұл қысқа дейді. Бүгінгі Аппас әкеміздің сабырлығы, Хадиша анамыздың сондай бір биязы мінезі, барлығымызға сондай бір көңіл күй сыйлады. Негізі тойдың жақсы өтуі тойдың иесіне байланысты. Тойдың иесі шайпауыз болып, мінезі ауыр болатын болса, бәрі сондай мінезі ауыр адамдар келеді екен тойға. Әйеліңнің мінезі жаман болса, сондай тойың берекесі болып өтеді екен. Өйткені Алла тағала адамның басына ырыс пен берекені құйып қойған, сол ынтымақ бірлікті жарастырылмай жүрген, сол ынтымақты менсінбей жүрген адамдардың тойын сондай қып қояды екен. Ал бүгін Хадиша анамыз қуанып жүр. Мен барлығын шақырдым, барлығы келді. Аппас әкем қуанып жүр. Анау Шымкенттен мені құрметтеп келді. Достарым келді. Сарсүйек құдаларым келді. Бүгінгі Дариғаның елі жұрты келді. Бұдан асқан қандай бақыт бар ата-анаға. Қаншама дүние жинасаң да, сол дүние кешегі Құнанбай Абайдан да қалған, бізден де қалатын ақиқат. Ал біздің ортамызды жалғастырып жатқан кішкентай ғана құлыншақ мирасымыз болса, сол біздің алтын көпіріміз, осы қызығымыз, бар дүниеде жинаған абыройымыз, біздің елге, бізге берген батасының қабыл болғаны, осы бүгін Хадиша мен Аппас әкемнің көзі денсаулығы бар, мирасын көріп жатқан, мирасы ұзағынан болсын. Осы жалпы қыз тусын, ұл тусын, Алла тағала бақ дәулетін тасытып береді. Алла тағала Хадиша анамыздың бесігі босамасын. Аппас әкемнің төрінен қариясы босамасын. Қазынасы көп болсын. Осындай ұл қыздары жетіліп, 5 қызы, 5 ұрулы елдің келіні болып отыр. Алла келіні кереге алтын қылатын, ағайын туысқанды бірлікке шақыратын, 5 қызына берген 5 ұруға тарайтын тәрбиесі Алладан қайтып жатыр. Ал бүгін жалғыз ұлы Алладан тілеп алған, мирастың аяулы әкесі алақанына салып өсірген, міне елдің игілігіне жарайын деп жатыр. 5 күннен кейін ол да дипломын алайын деп жатыр. Дариға 5 жыл оқыса, Дариғаның Алла қосқан жары 7 жыл оқыды. 7 жылдық дипломын алайын деп жатыр. Енді тағы да 2 жыл бар, сонысына шыдап берсе, шын маман болып шығатын ақиқат. Алла тағала ешкім ауырмасын, бірақ сондай бізге мамандар керек. Сондықтан бүгінгі мирасымыздың бауыры берік болсын, тақымы кешегі аталардікіндей тақымдас болсын, ғұмыры кешегі біздің 100 жасаған аталарымның ғұмырындай болсын.
мейірімі ақжаулығы кірлемеген анамның мейірімдей болсын. Бір сөзбен айтқанда, мирас сіздердің атақтарыңыз шығаратын алтын діңгекті ол болсын, той құтты болсын. Ал енді көп сөйлеп созбайын, әдептен озбайын, жолға шығатын жолаушылар бар, сапарға шығатын біздің туыстар бар. Мен сондықтан ортаға Аппас әкем мен Хадиша анамды және мирастың дүниеге келген аяулы әкесі мен ардақты анасын ортаға шақырайын. Қол соғып, қошеметтеңіздер. Іздеп жүргенде, көңілден кіргенде, жабырқап жүргенде, таптым ау сені. Санаман айналам, өзің жайлы ойланам, жалғыз қалып қойғанда, таптым ау сені. Сен керексің. Рахмет. Хадиша анамыз 5-ші қызды туды деген кезде бүкіл адам настроение түсіп қашы. Әй, мынау қашан ол туады, 5-шінің өзі қыз ғой деді. Аппас ағам бірақ айтты, бергенін Алланың қадірлейміз. 10 қыз болсын, ол да бала. Қыз бала жақсы негізі ше. Қыз бала күшті. Қыз бала үйге келгенде жанашыр болып келеді. Ол бала да жақсы, өзінің әйелімен бірге өмір сүре береді. Жақсы, қыз да ол да жақсы. Ертең осы мирастың тойында бас құдағи болып барып тұруға Алла нәсіп етсін. Мына сіздер кешегі бірінші бала дүниеге келгенде ойладыңыздар, мыналар қалай өседі? 5-еу болды, мыналар не істейміз? Бір үйде осындай 5 қыз болыпты. Бірінші қызын Қызылордаға алып қашып кетті. Әкесі жұмыстан келсе шешесі жылап отыр дейді. Қыз кетті. 5 адам үйге аяққа жығылуға келіп тұр. Соны әкесі айтты, енді мақұлы барсын, не істейміз? Істап тұратын дүние емес қой. Алланың заңдылығы. Деп Қызылордаға кеткенде екінші қызын Атырауға алып қашып кетті. Үйге келсе бәрі екінші қызы Атырауға кеткен, тойға бармаған туыстарын алып барыпты Атырауға. Атырауғыдан қайтып келе жатса, 3-ші қызын алып қашып кетті. Содан шешесі айтты, әкесін айтты, өзің барсан бара бер, жалықтым мен, шаршадым. Мынаның бәрі соңынан бір кетіп жатыр ғой деп. Содан 3-ші қызының тойынан келе жатса, күйеу әйеліне звондайды дейді. Үйге шығып келген жоқ. Жоқ, жақсы бәрі нормальный десе, әкесі айтады дейді. Қалған 2 қызды көрші маңайға бөліп берсе, шаршадым деп айтады дейді. Мына Аллаға шүкір, сіздерде 5 әулеттің шырағын жағып отқан қыздарыңыз бар. Алла тағала сондай бір шырақтарыңыз жағу үшін дариғаны нәсіп етті. Міне, тең-тегімен, кезек қабымен сіз бақытты әкесіз, Хадиша анамыз бақытты ана. Осылардың қызығын көріп, ортасында күліп ойнап, жүрудің өзі үлкен бақыт. Ал, бір жақсы тілек сізден болсын. Рахмет, құрметті асаба. Мына бүгін енді бір өзім осында бір жақсы көрген құдаларым, құрбы құрдас, туысқандарым барша жиып, әйтеуір қуанышымызға ортақ болып келіп осылар. Алғысым шексіз. Мынау Таман жолдас айтып қалды ғой. Мынау 5 қыз дүниеге келген кезде қалай болдыңыз деп. Ол кезде мен ренжіген жоқпын. Мынау қартайғанда рахатты қыздан көресің дейді ғой. Әйтеуір мынау Аллаға шүкір. Мынау 5 қызым бар. Жақсы, мынау хабарымды алып тұрады. Көке, апа деп рахмет. Одан кейін мынау ұлым. Құдай берген ұлым ғой.
мына сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Рахмет баршаңызға. Хадиша апам айтады, Аппас ағаң ұйықтайтын кезде осында бір жылайтыны бар еді дейді ұйықтар алдында. Мына қуаныштың көз жасы ғой, көке. Адамның арманы таусылмайды. Өзі адам бір арманға жеткенде екінші арманды аңсап тұрады. Былтыр баласы үйленді, бәріміз қуандық, я. Алталаш болып қуандық, қазақ елі болып қуандық. Сонда үлкен кісілер айтты ғой, келесі жылы бесік тойға келуге Алла нәсіп етсін деді. Міне қараңыздар, адамнан асқан, Алладан асқан пенде жоқ. Адамды жаратқан Алланың құлағына шалынды. Биыл бесік тойына келіп жатсыздар. Көрдіңіздер, жақсы сөйлесең, жақсы жерге келесің. Жаман сөйлесең, жаман жерге барасың. Тек қана жақсылық айту керек. Хадиша апам да жылап тұр. Бірге ұйқыларыңыз келіп тұр ма? Ал мына көпшілік қауым, ағайын ел, туыс, құдалар, жекжаттар, туған туысқандар, бауырлар, ауылдастарым, ағайындарым, қайынаға, абысындарым, келіндерім, қыздар, барлықтарыңызға үлкен рахмет. Мынау біздің қуанышымызға серік болып келгендеріңізге алғысым шексіз. Әрқайсымыздың үйімізде осындай той болсын. Осындай жақсы күндеріміз көп болсын. Жаңағы қуаныштың жасы ғой енді. Аллаға шүкір, бақытты отбасымыз, қыздарымыздың барлығы өте бақытты. Барған жерінде сол еліне сыйлы, сондықтан құдаларым түгел отыр. Рахмет сіздерге де. Барлығы жақсы болсын, әрқайсымыздың үйімізде осындай той болсын. Дастархандарымыз тек қана жақсы күндерге жайылсын. Немереміз өсе берсін, арқасынан бола берсін. Сол қуаныштарды сіздермен бөлісіп жүре берейік. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшылық қауым. Осындай той сіздерге де Алла нәсіп етсін, сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Мирастың нағашылары елеп ескеріп, осылайынан мирасқа бесік алып келіп жатқандарыңызға, қадамдарыңызға гүл бітсін. Құрметті құдалар, сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Әкемнің, анамның, достарына, барлықтарыңызға алтын уақыттарыңызды елеп ескеріп, бізді құрметтеп, сыйлап келе жатқаныңыздарға алғыс айтамыз. Құрметті мен нағашыларым, маманың туыстары, сіздерге де сонау Шымкенттен, Алматыдан, Тараздан ат терлетіп келе жатқандарыңызға, бізді елеп ескеріп, әр тойларымызға келе жатқандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Құрметті менің ағаларым, жеңгелерім, сіздерге де рахмет. Әр тойымызда қызметте, қуанышта, жақсылықта осындай бас қосып жатқандарыңызға, әрқашан бізге қолдау көрсетіп, осы тойларымызға ат қосып, құрметтеп келе жатқандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Ал бірінші алғысым әуелі Алла, одан кейін бізді осындай деңгейге жеткізген Асқартау әкешім, аяулы анашым, ардақты анашым, сіздерге осылайынан бізге жарық дүниенің есігін ашып бергендеріңізге, осылай елдің алдында, халықтың алдында басымызды тік көтеріп жүруімізге нәсіп еткендеріңізге, үлгілі тәрбие бергендеріңізге басын дейіп алғыс айтамын сіздерге. Сіздер болмасаңыздар біз осындай деңгейге жетпейтін едік. Сіздер болмасаңыздар осындай біз үлкен той, жылдан жылға әр жыл сайын осылайынан халықтың алдында есеп беру тойын өткізбес едік. Сіздерге осылайынан той жасап беріп жатқандарыңызға рахмет айтамын. Мирасын атын қойдыңыз. Мирас бұйырса, Құдай қаласа сіздің жолыңызды берсін. Менің әкемде болса, жаман адам болмайды. Нағашыларынан тартса, жаман адам болмайды. Менен үлгі алмай қойсын, бірақ осы кісілердің арқасында, осы әкеме анамның тәрбиесін көрсе, биік бір белестерді бағындырады деген үлкен сенімім бар. Тағы ерекше алғысым осы тойда көрінбесе де, осы закулистім артқы сахнаның артына жүретін менің өзімнің 5 әпкем, 5 жездем, осы дастархан басында отырмаса да әрбір қызметтерді жасап, осында 5 жездем жүр. Соларға үлкен рахмет айтам. Бір сөзімді екі етпей, әр сөзімді кіші демей, менің барлығына
құрметтеп халық алдына шығып жатқандарым осы әпкелерім арқасында, жезделерім арқасында. Всегда біздің қасымызда, үйде де дастархан жайып жатқан, сіздерді күтіп жатқан, осы ресторанда да барлығын істеп жатқан, біз просто алдында жүрген адамдармыз, бірақ артқы барлық үлкен жұмыстың 70-80% істеп жатқан осы сестраларыма, әпкелеріме үлкен рахмет айтамын. Рахмет сіздерге. Тойда осылайынан тілек айтылмады, енді осы бесік тойда тілек айту бұйырыпты. Сол барлықтарыңызға алғыстарымды айтып кетейін. Менің тойым осыдан 1 жыл алдын осы жерде болған. Осы алғысында осы Думан ресторанына, Думан мейрамханасының администраторларына, ұйымдастырушыларына үлкен рахмет айтамын. Осыдан 6 жыл, 7 жыл алдын мен осы той саласына келген кезде ең алғаш тойым осы Думан ресторан, осы Малый залында болған. Біздің уже 2-ші рет, 3-ші рет осы жерде Думан ресторанында тойымыз болып жатыр. Думан ресторанына үлкен рахмет айтамын. Официант ұлғыздарына, барлықтарына рахмет. Құрметті Данияр аға, Гүлмира ханым, сіздерге де осылайынан тойымызды тізгіндеп басқарып бере жатқандарыңызға үлкен деңгейде өткізіп бере жатқаныңызға рахмет айтамын. Менің әрқашан тойымның қасында жүретін бауырларым бар осы. Тойымда жігіт жолдас болған бала Мақсатқа, Әділханға рахмет айтамын. Мен тойымда осы үйлен тойыма да тегін келген кісілер. Осы тойыма да Баукен сенің шашпауыңды көтеремін деп келе жатқан Бағлан ханым этно ансамбльға ынтызар ансамбліне үлкен рахмет айтамын. Және жаңа рух тобына алғыс айтамын. Олардың барлығы мен шашпауымды көтеріп, Баукен сенің тойың жақсы бір деңгейде болсын деген ниетпен қолдап келе жатқандарына рахмет айтамын. Және тағы бір үлкен алғысым менің қасымда тұрған аяулы жарым, келіншегім, маған осылайынан шекесі торсықтай ұл өсіріп бергеніне, туып бергеніне, біздің отбасымыздың ізін жалғап, шежіреміздің тағы бір артына мирас деген атпалдай бір ұл қосқанына Дариғаға рахмет айтамын. Рахмет саған. Сіздерге де осындай той жұғысты болсын. Әрқашан сіз бізіміз таусылмай, осылай ақ дастархан басына сыйласып жүре берейік. Алла қаласа, Алланың қалауымен осы болып жатқан тойларыңыз сіздердің де шаңырақтарыңызда болсын. Біз де Құдай қалса сол тойларға бару Алла нәсіп етсін. Рахмет. Қалай, әйеліне рахмет айтып отыр, Қалай, апаларым әбетке дейін 5 бала, әбеттеген 5 бала, епте амайды деп өсті ғой бұнан бәрі. Біреуінің күйеуі мақтаған емес, апа, боқтайды бұлар таңертең кешке дейін. Рас па? Бастан өтті ғой, күліп отыр нағыз. Мұна, Дариға сен бақыттысың, көрдің ма? Күйеуің құрметтеп жатыр. Мұна отырған апаларым 10 бала тапса да, 10 бала тапқаның осы шалдары сол біле ма, білмейді ау. Өйткені олар түзде жүрді, бұл кісілері үйде жүрді. Сол 10 баланың қалай өскен осы тұрған әкелерім жөнді білмейді. Кімнің туған күні қай күні екенін де білмейді. Айдару балалары бар, үйде пропискада бәрі жүгіріп жүр Айдару. Міне, бақытты сәт осы. Қанша бай бол. Байларға түзу ұрпақ бермейді Алла тағала. Оған өйткені бүкіл байлықты беріп қойған. Білімді болсаң, қаншама профессор, қаншама біздің көгелеріміз бар, содан біреуінен бір ұрпақ қалған жоқты. Міне, нағыз байлық, нағыз бақыт қарапайым отбасында. Осылардың тіршілігін көріп, осылардың қызығының ортасында жүру, бұдан асқан байлығы жоқ. Аппас аға, сіз бақытты жансыз. Бір қошамет соғып қояйық, бақытты отбасына. Дариға, сен осы үйде 1 жыл жүрдің ғой, не болғанын айт бәріне. Бүгінгі қонақтар, алыстан сыйлап келгендеріңізге рахмет. Осындай ақ дастарханымызды бөліскендеріңізге рахмет. Менің ең бірінші ата-анама, нағашыларыма рахмет. Осылай бесікті алып келіп жатқанына сыйлап, одан кейін апаның алыстан сыйлап, осы қуанышын бөлісіп келе жатқан бауырларына, жақындарына рахмет. Осы жердегі біздің әрқашан қандай да қуаныш болсын, біздің бөлісіп жүрген біздің ағайын туыстарға рахмет. Сосын өзімнің әпкем жоқ, мен үйдің жалғызымын. Осы күйеуімнің 5 әпкесі өзімнің 5 әпкемдей болып кетті. Солардың ата-аналарына рахмет, апамның құрбыларына рахмет сыйлап келе жатқан.
мен ең ерекше алғысты ата анама айттым, содан кейін менде Шымкентте бір ата анам болса, осы Қарағандыда бір ата анам. Бір нәрсені білмей қалсам, бір нәрсеге кеңес алу керек болатын болса, осы ата анам бар, осы Қарағандағы. Солар маған әрқашан жолын сілтеп отырады, дұрыс емес жерінде айтып отырады, әрқашанда бізді қолдап, күйеуім екеумізді қолдап, барын беріп отырады. Негізі айтады ғой, артыңда ешқандай малыңда ешқандай бармайды, тек осындай ыстық лебіздер, ыстық сәттер, қуаныштар қалатын болады. Сіздердің үйлеріңізде де осындай былдырлаған балалар өсіре берсін. Сіздердің үйлеріңізде де осындай бесік той өткізе берсін. Бесік тойдан ары қарай үлкен тойларды сіздерге жұғысты болсын. Сіздердің барлықтарыңызға рахмет айтамын. Рахмет, Дариға. Бір жылда біраз дүниені көріп сапсың. Мұна жалпы ұзатқан қыздан сұрап атыр дейді. Бізден не әкетіп бара жатсың о жаққа деп. Сонда қыз жымайып сұрай айтады дейді әкесіне. Арым мен ұятта кетіп бара жатырмын деп. Бір жылдан кейін үйіне кеп сұрайды дейді, үйіне шақырған әкет қызынан. О жақтан бізге не әкелдің деп. Армен ұяттың рахметін әкелдім дейді да. Мұна қыз баланың келін болып жат елге барғаны ол батырлықтың белгісі. Тастай батып судай сіңгені сол үйдің алтын діңгегі. Міне мирастай ұл келіп жатыр. Сенің абыройың көтеріліп жатыр. Сен осы елдің жалғасын Аппас ағамның тұяғын әкеп атсың, шаңырағын кеңейтіп атсың, сіздің атыңыз ешқашанда өшпейді. Рахмет, Мамада. Жаңа бір көңілім босап айтылмай қалдым. Мынау құрметті қонақтар, мынау құдаларым осында, бұрын бар құдалар, жолдастарым бар, өзімнің қайын жұртым бар, ағайын туыс інішектерім бар. Барыстарыңызға рахмет. Біздің қуанышымызды бөлісіп, осындай келіп, мынау қызды өткізіп жатқандарыңызға өте үлкен алғысым шексіз. Рахмет сіздерге де. Осындай той баршамызға жұғысты болсын, дендеріңіз сау болсын. Әрқашан тойда келісе берейік, жақсы күндерде. Рахмет барлықтарыңызға жалпы. Рахмет. Аппас ағам түсіндіңіздер ғой, не отқандарын түсіндіңіздер ғой. Шексіз алғыс. Шексіз қайын жұртын алғыс. Осындай әйелді туып бергендеріңіз үшін. Осындай ағайын бар болған үшін Аллаға мың мадақ. Осындай ұл қыздарымның барына мың мадақ. Аллаға шүкір тәубә, өсіңіздер, өніңіздер. Ал енді қайту жоқ, ортаға шығып билейміз. Ал кеттік маэстро, жібер! Балқияғы серінің балдай, махаббатқа жүрегім мас. Бара жатыр деген қалмай, алма мойын қиылған қас. Сені сүйсе балға дишана, сені сүйдім балқия жан. Сыйға тартым мән падишаны, қансой маған есімнің балға диша емес балқия. Қолдаша билейікші кел бір партия, бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия, есімнің балға диша емес балқия. Қолдаша билейікші кел бір партия, бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. Балқия, құдаша билейікші кел бір партия, бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия, есімнің балқа диша емес балқия.
аша билейікші келбір партия, бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. Жігіт қыздар жиналып алып, күнде думан ойынмен сауық, вечерлерге барған кездер, көрші көлемін алып, жалындаған жасымда, қайтпайды екен расымда, ең алғашқы махаббат, салам 8 жасымда. Көкше бөлек, көкше бөлек, еске салар сол кездерді әнші бөлек, әнші бөлек, әнші бөлек,